Ассалаумағалейкум, құрметті достар, қалайсыздар? Қарағайдың түбіне сұмдық жағдай болды. Land Cruiser, Toyota Land Cruiser аударылды. Қайта түзеп орнына қойып, крышасын кішкене түзегендей болдық. Лобовой жоқ, вообще алдыңғы терезесі мыналар быт-шыт болған, в общем. Аударылып, бір аунап тұрды ғой. Сұмдық. О, жерге барғанда мына Қарағайдың ар жерін барған кезде аударылған, жарға түсіп кетіп, сонымен быт-шыт болды. Сұмдық. Қалай шауып жүр деймін да. Ой, ой, Алла сақтасын енді. Быт-шыт болған, мынау кішкене түзелгендей болды, вообще ол ішіне кіріп тұрған майысып. Есік месік жабылмайды. Мынау жабылмайды, мынау кетіп қалған. Үшін быт-шыт. Мінекей.